Алдағы үш күнде сарышұнақ аяз қазақстандықтарды қайта қыспаққа алмақ. Бұл туралы Қазгидромет өкілдері хабарлады. Атап айтар болса, Қазақстанның бас қаласы Астанада минус 30 градусқа дейін күн суытады. Жалпы солтүстік және орталық облыстарында түнде ауаның температурасы минус 28-35 градусқа дейін төмендейді және қар жауы ықтимал. 11 қаңтарда әсіресе Қазақстанның шығыс аймағында ауа температурасы күрт төмендеп, түнде минус 30-37 градусқа дейін аяз болады. Орта Азия аумағынан жылжыған циклон елдің оңтүстігімен оңтүстік шығысына жаңбыр мен қар әкеледі. Осыған байланысты көктайғақ болып тұман түседі. Батыс облыстарда болса аздаған аяздан кейін күн жылынып көктайғақ болуы мүмкін. Антициклон әсерінен болғандықтан аяз күшейе түседі түнгі сағаттарда. 28-37 аяз күтілуде. Және де бұл аяз екі күн байқалады. 10-11 қаңтарда, 12 қаңтарда аяз бәсеңдейді.